Біріккен ұлттар ұйымы азық-түлік және ауыл шаруашылығы бірлестігінің еліміздегі ұлттық консультанттары Теректі ауданында тренинг өткізді. Онда төрт түлік арасында таралатын індеттермен күрес, малдың дертке деген иммунитетін қалыптастыру сияқты мәселелер талқыланды. Тренингке жергілікті фермерлер, мал дәрігерлері қатысты. Біріккен ұлттар ұйымы әлемдегі саяси, әлеуметтік, экономикалық ахуалды тұрақтандыруды мақсат ететін бірлестік. Оның азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымы агросалаға жауап береді. Семинар-тренингте төрт түлік арасындағы түрлі дертті алдын алу мәселелері сөз болды. Мәселен, аурудың алғашқы белгілері анықталғанда не істеу керек? Көбіне ветеринарлар мен фермерлер антибиотиктерге жүгінеді. Ал бұл дұрыс емес дейді. Салдарынан малдың иммунитеті әлсіреп, басқа індетке шалдығу жағдайлары артады. Қаншалықты оның зардаптылығы бар, дұрыс емделуі, болмаса жаңағы ол штандарды қалай анықтаймыз, адамзаттарға қандай жаңағы зиян келтіріп жатыр, соның маңыздылығын айтап өту. Ауыл шаруашылығы министрлігінің ветеринарлық комитет мен бірігіп, осы тақырыпты ауылдағы мал емдейтін ветеринарлармен кездесіп, осы проблеманы айту біздің мақсатымыз келіп отырған. Қайтетсе антибиотик беру, бекітілмеген вакциналарды егу түйткілді мәселе. Тіпті микробқа қарсы дәрі-дәрмекте биоқоспа ретінде малдың азығына қосатындар да кездеседі. Мұның бәрі түптеп келгенде биологиялық қауіпсіздіктің ақсауына әкеледі. Төрт түлікті айтпағанда адамға қауіп туғызады. Семинарда осы тұрғыда әдістемелік тренингтер өткізілді. Мал етін сатып, дүкеннен сатып аламыз, ол көбіне егілген малдар. Сондықтан адамға зиян. Енді сол жөнінде мына ФАО семинары өтіп жатыр. Бізге сонда жақсы ақпараттар өткізіп жатыр. Бәрі түсінікті. Семинарда мал індеті тараған қауіпті аумақтарда жұмыс істеудің талаптары түсіндіріліп, әдістері іс жүзінде көрсетілді. Басқа жерлерге таралуына жол бермеу мәселелері айтылды. Жергілікті мамандар үшін мұндай тәжірибе алмасудың маңызы зор. Болып тұрады ғой, именно мына ФАО бойынша бізде бірінші рет жатыр, біздің облыста. Себебі облыста емес, ауданға келіп бір жақсы мына мамандармен, әсіресе ветврачтармен, себебі олар осында малмен жұмыс істейді, жаңағы ауылда тұрады. Қалай жаңа айтып кеттім ғой, медикаменттер, жаңа препараттарды жаңа қалай қолдану үшін сол түсіндіріп жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымы алдағы уақытта аса қатерлі мал індеттеріне мониторинг жүргізу тақырыбында тренингтер ұйымдастырмақ. Мұның сыртында ветеринарлардың білімділігін арттыруға бағытталған екі айлық курстар өткізуде жоспарда. Рауан Дәлей, Қалбек Ақырап, Кенжебек Салғып, Ақжайық ақпарат.